Біз Қазалы ауданы Әйтеке би кенті Ыбырай Алтынсарин атындағы номер 204 мектептің мектеп қызметкерлері және оқушылары еңбегі адал жас өрен жобасы аясында күзгі асар жәрмеңкесіне орай сенбілік ұйымдастырудамыз. Қоршаған ортаның тазалығы бәріміз үшін маңызды. Сондықтан да барша қазақ елін, туған жерімізді таза ұстауға шақырамыз. Қазақстаным, Қазақстаным, ал қазір мақтаныш бізге қазақ даласы. Байлығы молдағы бар жау жүрек баласы. Арманға бастаған құрылған көп қаласы. Қазақстаным, Қазақстаным. Алға Қазақстан, Қазақстан, самға Қазақстан, Қазақстан, жаса Қазақстан, Қазақстан. Байлығым менің, тәуелсіз елім алға. Қазақстан, Қазақстан, самға Қазақстан, Қазақстан, жаса Қазақстан, Қазақстан. Байлығым менің, тәуелсіз елім. Баршаға танулы ұлан байтақ жерім бар. Егемен тәуелсіз қазыналы елім бар. Ашық көк аспаным, асқарлы тау көлім бар.